Армысыздар, қадырлы көрермендер, әдеттегідей сіздермен бірге еркін сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Тілеген Әбішев. Бүгін біз өнер, мәдениет пен рухани дүниелердің қазіргі ахуалы мен келешегі туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Роза Бағланова атындағы Қазақконцерт мемлекеттік концерт ұйымының директоры Ақтоты Райымқұлова. Ақтоты Рахметолла апамызға студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме? Ақтоты Рахметоллақызы Райымқұлова, өнертану ғылымының докторы, композиторлар одағының мүшесі, 20 спектакль мен кинофильм музыкасының және 300-ден астам әннің авторы, қоғам және мемлекет қайраткері, еліміздің мәдениет және спорт министрі болған. 1964 жылы 2 мамырда Алматы қаласында дүниеге келген. Ақтоты Рахметоллақызы, сізді қалың ел, көпшілік қауым ең алдымен жазушы Рахметолла Райымқұловтың қызы ретінде біледі. Айтыңызшы, сіздің осы шығармашылық тұлға болып, осы шығармашылық өкіл болып қалыптасуыңызға осы қан мен тектің әсері болды ма? Жоқ, өскен ортаңыз әсер етті ме? Әрине, жалпы бала өскенде тәрбиеленген ортасы өзінің келешектегі мамандығына, жалпы көзқарасына өте үлкен әсер етеді. Сондықтан мен өнер ошағында туып өскеннен кейін, әкем жазушы, журналист, драматург болғаннан кейін, анам жалпы филолог, осы әдебиет ісінің маманы, өзі ән айтуды өте жақсы көретін кезінде консерваторияға түсем, әнші, әртіс болам деп армандаған кісі болатын. Бірақ өкінішке орай, мысалы, мамамның осы арманы Ұлы Отан соғысы кезі болды, қиыншылықтарды көп көрді, нағашы жағым. Сондықтан өзінің осындай арманы болған шығар. Өзімде мүмкін кішкентай кезімнен бастап сол музыкаға, өнерге өте бейімделіп өскен шығармын. Сондықтан 5 жасынан бастап, әрине менің әкем, анам осы музыкаға, биге, жалпы өнер саласындағы әртүрлі үйірмелерге апаратын. Сондықтан әрине осы өнер ортасында өскеннен кейін жазушылардың, ақын композиторлердің үйге келіп, өздерінің өнерлерін көрсетіп, жалпы дастархандас болып, сол кісілерді көріп, сол кісілердің үлкен бір сондай армандарын, дауыстарын естіп, жаңа туындыларын естіп өскеннен кейін, әрине менің өмірлік жолымды, осы өнерге бейімділігімді, одан кейін осы маман болып шыққанымда сондықтан шығар. Оны сұрап отырған себебі, өзіңіз айтып отырғанда, еңізде үлкен танымал тұлғалар, белгілі жақын жазушы ғалымдардың біразын жаңағы дәмдес, еңізде дастарқандас болған білем. Соның үстіне әкеңізбен Мұқағали Мақатаевтың достығын туралы да өзіңіз бірнеше жаңағы мақалаларыңызды айттыңыз. Жалпы осы қазақтың біртуар ақындарының үйде болып жаңағы берген батасы қабыл болды ма деген сөз ғой. Әкем енді Ұлы Отан соғысының ардагері болғандықтан сол уақыттағы өнер адамдарының, ақын жазушыларының, өзіңіз айтқандай ғылым саласының адамдарының да ең басты мақсаты ол елімізде тыныштық, бейбітшілік болсын деген үлкен армандары және мақсаттары болатын. Ғафу Қайырбеков, Қалижан Бекхожин, папамның енді жан жолдастары осы Хамит Ерғалиев, Сырбай Мәуленов сияқты ағаларымыз, осы Ұлы Отан соғысында болған үлкен-үлкен ақын жазушыларымыз. Одан кейін мына әкем Рахметолла Райымқұлов өзінің жастарға деген үлкен көңілін бөлетін, жастарға көп көмектесіп, өзінің ақыл кеңесін беріп отыратын. Өзіңіз айтып кеткенде Мұқағали ағамыз әрқашанда үйімізде болып, папамнан кішкене жастау болса да, папамнан көп ақыл кеңесін сұрап, папам енді жалпы біздің жанұямыз көп көмек көрсеткен. Сонымен қатар мысалы бүгінгі өзіміздің бетке ұстар ақын жазушыларымыз, оның ішінде мысалы Смағұл аға, Елубаев, Дулат аға, Исабеков, одан кейін Мұхтар Мағауин сияқты, Софыс Матаев сияқты ағаларымыз, одан да енді көп былай әрқашанда ағаларымыздың фотоларын көргенде, жалпы өздерін көргенде, Құдайға шүкір аман есен жүрген біздің ағаларымыз, ақсақалдарымыз әрқашанда әкем көз алдыма келеді, әрқашанда сол әкеме
өздерінің ризашылығын айтып жатады. Сондықтан мен де өзімнің өмірімде мүмкін әкемнің жолын қуып, осы жастардың өнерге келген жастарға әрқашанда көмектесуге тырысам. Өзімнің ақыл кеңесімді беріп отыруға, ұстаздық жасауға әрқашанда дайынмын. Қазақта айтады, ұяда не көрсең, ұшқанда сол білерсің деп, сол кісілердің енді тілегі, батасы, шарапаты сізге тиіп жатқан секілді. Оның үстіне осы қазақтың белгілі ғалым, дәрігер, жазушысы Зейін Чашкиннің сіздің нағашыңыз екенін біреу білсе, біреу білмесе, енді сол кездегі бір солақай саясаттың қуғын сүргінде жүріп, қазақтың талай зиялыларын емдеп көмектескен тұлға екенін біз енді тарихи деректерден білеміз. Осы тағылымды өнеге қазіргі кезде қаншалықты насихатталып жүр? Өзіңіз айтқандай, анамның туысқандары, нағашыларым осы 20-шы ғасырдың қиыншылықтарын көп көрді. Әкем де ата-анасынан ерте айырылып көп көрген. Бірақ енді өздерінің өмірлік тәжірибесін әрқашанда өзінің шығармаларында көрсетіп, сол сияқты нағашыларым да осы сіз айтып кеткен Зейін аға Шашкин, сол кісі осы қуғын-сүргінді көп көрген адам болатын. Және жалпы туыстарымыз көп көрген болатын. Мысалы менің анам өзінің ағасы Зейін аға қуғын сүргінге кеткенде және өзінің әкесі Дайырбай Шашкин деген екі рет осы Ұлы Отан соғысына дейін қамалып, сол мысалы менің мамам 6 жасында 8 жас деп мамамды балалар үйіне берген. 6 жыл бойы осы балалар үйінде тәрбиеленген. Сондықтан осы жалпы өзіңіз айтқандай өнер арқылы өздерінің көргендерін, тәжірибелерін, өмірінде болған оқиғаларын әрине ол кісілер өздерінің шығармаларында көрсеткен. Бірақ мысалы менің әкем соғыс туралы сұрағанда, Ұлы Отан соғысы туралы сұрағанда, мен кішкентай кезімде маған айтатын, қарағым сұрамай-ақ қойшы, ондайды сендерге де ұрпақтарымызға көрсетпесін. Тек бейбітшілік болсын деп осы жай столдың басында отырғанда сөйлескенде сөйтіп айтатын. Сондықтан біздің өнер саласындағы адамдардың ерекше бір мақсатымыз бейбітшілік өмірді, отан сүйгіштігімізді, жалпы батыл мінезімізді және адамгершілігімізді, ауызбіршілігімізді әрқашанда насихаттауымыз керек. Осындай шығармалар, осындай бағдарламалар, концерттік бағдарламалар, теледидарларда бола беру керек. Оны біз өнер адамдары болып, сіз бен біздер әрқашанда қолдап сондай нәрселерді жасауымыз керек. Жақсы. Доктор Рахметоллақызы, жалпы өзіңізді осы өнерге, мәдениетке үлкен үлес қосқан жанашыр тұлға ретінде таниды. Оның үстіне осы мәдениет саласымен өнерге жетекшілік еткен министр ретінде біледі. Сондықтан енді жаңағы отбасыңызға, жеке туған туысқандарыңызға қатысты ақпарат айтып жатырмыз. Соның ішінде енді өзіңіздің жеке отбасыңызға да оралғымыз келіп тұр. Оның үстіне Қазақ КСР-нің алғашқы премьер-министрі Ұзақбай Қарамановтың ағамыздың келінісіз. Осы тұрмыстық сана мен қызметтік тұрғыдағы өсіп өнуіңізге осы отбасылық факторлардың бір әсері болды ма? Мен енді өзімнің туған жанұямды өте жақсы көремін. Сонымен қатар өзімнің барған жерім, қайын жұртыма өте ризамын. Енді қазақта өзінің қайнатасының атын атамайды ғой, бірақ өзіңіз айтып кеткендей, қайнатамның, қайнанамның керемет тәрбиесін көрген ұлдарына күйеуге шықтым. Және өздерінің енді сыр бойындағы қалыптасып қалған дәстүрлерге сәйкес және біздің заманауи енді өмірімізге сәйкес әрқашанда ол кісілерге өзімнің құрметімді, қадірімді көрсетіп тұруға әрқашанда тырыстым және балаларыма да оны осылай тәрбиелеуге тырыстым. Сонымен қатар әрине өзіңіз айтқандай осы мемлекеттік жұмысқа келгеніме әрине қайнатам өте қатты бір жағынан қуанып, бір жағынан таң қалды.
Өйткені осы мемлекеттік жұмыстың қаншалықты қиын екенін және қаншалықты жауапкершілікті керек ететін ол кісі өте жақсы білетін. Сондықтан мен мемлекеттік жұмысқа келгенде ол кісі менімен кәдімгідей жеке отырып сөйлесіп, осы жұмыстың қандай жауапкершілігі мол екенін тағы да айтып, және бір жағынан осы менің отбасымдағы отағама әрқашанда көмектесіп тұр, әрқашанда қолдап жүр деп маған және біздің жанұямызға өзінің ақыл кеңесін беретін. Еліміздің осы саясатын қолдауға және әрқашанда арың таза болсын, қолың таза болсын, елімізге, халқымызға шын ниетіңмен жұмыс істе деп маған өсиетін айтып кеткен болатын. Жақсы, Ақтоты Рахметоллақызы, сіздің енді жеке қысқаша өмір баяныңызға тоқталып өттік. Енді сіз өзіңіз композиторсыз және сол композиторлар одағының мүшесіз. Қазір таңда елімізде композиторлар одағынан басқа суретшілер одағы бар, жазушылар одағы бар. Енді соларға қатысты тыңды дүниелерді, болмаса жаңалықтарды оқып, есіп, көріп, біліп жатамыз. Бірақ соңғы уақыттар осы композиторлар одағы осы бір үйтіпті, бүйтіпті дегендерді есіп көріп жиі оқымаймыз, әлде мен қателесуім де мүмкін. Жалпы қазіргі таңда композиторлар одағы немен айналысып жатыр? Бүгінгі таңда бізде бір ғана композиторлар одағы емес, сонымен қатар композиторлар қауымдастығы бар. Әрине, бұл екі ұйымның мақсаты біздің композиторлық кәсіби музыканы дамыту. Сонымен қатар өзіңіз айтқандай, әрине, менің де көңілімнен онша шықпайды. Өйткені жалпы мына жастардың осы құқықтарын, зияткерлік құқықтарын қорғау, сонымен қатар жастардың жаңа заманауи шығармаларын ілгерілету алға қарай. Жалпы өздеріңіз білесіздер, біздің кәсіби музыкамыз өте мықты. Өте композиторлық мектебіміз өте мықты. Дүниежүзінің деңгейіндегі музыка мектептеріне, композиторлар мектептеріне сай. Мысалы, біз өздеріміздің Ахмет Жұбанов, Хайза Ахметовна, Еркегүл Рахмадиев, Тілес Қажғалиев атты өзіміздің мына Төлеген Мұхамеджанов ағаларымыздың музыкаларын ойнағанда бәрі таң қалады. Осындай қысқа ғана уақытта қандай керемет композиторлар мектебін құрғансыздар және бүгінгі таңдағы біздің жастарымыздың да музыкалары, кәсіби музыкасы. Мына сахнаға шығып жүрген біздің әншілеріміздің, орындаушыларымыздың, аспаптарда орындайтын орындаушыларымыздың да өнерлерінің арқасында біздің композиторларымыздың музыкалары дүниежүзіне бүгінгі таңда өте биік деңгейде бағаланады. Әрине, өзіңіз айтқандай, бұл жұмыста көп нәрсе біздің жарнамаға байланысты. Өздерінің жұмыстарын көбірек көрсету керек, жарнамалау керек, және жасалған концерттерді, жалпы бағдарламаларды көбірек осы біздің халқымыз көретіндей, өзіңіз айтқандай. Соған көңілдері толатындай бағдарламаларды жасай беру керек деп ойлаймын. Жаңа айтып отырмыз, ұлттық өнерді дамыту соңғы уақыттары үлкен қалаларда, облыс орталықтарында ғана шектеліп қалған секілді. Бұны айтып отырған себебім, мысалы, бұрын кез келген белгілі әншілер ауылдағы халықтың ортасына барып, өнер көрсетіп, ән айтып, халықпен бірге керемет көңілді кештерге қатысып қайтатын. Қазір осы азайып бара жатқан секілді, жалпы өзіңіз жетекшілігі етіп келген Қазақконцерт ұжымы осы алыс аудандарға барып, гастрольдік сапарларға шығып тұра ма? Жалпы өнер ошақтары, олардың мақсаттары біздің өнерімізді, алдыңғы қатарлы өнерді, өзіңіз айтқандай, тек қана өздерінің сахналарында ғана емес, ауыл жақтарға, біздің елімізге шығып, шалғай аудандарда шығып, өздерінің өнерлерін көрсету керек. Өйткені өзіңіз айтып кеткендей, мысалы, Роза Қуанышқызы Рымбаева, Мақпал Жүнісова, Бибігүл Ахметовна айтатын, мені колхозная певица деп айтатын, деп күліп айтатын. Өйткені бүкіл өзінің жастайынан мына автобусқа отырып, қасында аккордеон ойнайтын музыканты бар. Сонымен бүкіл шалғай аудандарда жұмыс істеп жатқан адамдарға барып, олардың мына түскі тамақтары кезінде де шығып
осы өзінің өнерлерін әрқашанда сыйлаған. Сондықтан Бибігүл Ахметқызын халқымыз жақсы көреді, жақсы біледі. Сол сияқты біздің жастарымызда осы шалғай жақтарға, аудандарға, ауылдарға шығу керек. Роза Бағланова атындағы Республикалық қазақ концерт ұйымы осы бір жарым жылдан бері, осы пандемиядан кейін көптеген өзінің мына республикалық деңгейдегі сапарларға шықты. Мысалы, біз қазір қарап отырсақ, жалпы бір жылдың ішінде біз 30 мыңнан артық шақырым жер жүріппіз. Жалпы былтырғы күз және қыс көктем осы айлары бойынша және қазіргі күз, өздеріңіз білесіздер, бізде концерттік сезон тек қана 10 ай. Сол 10 айдың ішінде, енді 12 ай деп санайық, осы қыркүйек пен қазан айын бірге санағанда, біз бүкіл 17 облысқа өзіміздің концертімізді берген екенбіз. Батыс жақтағы Шалғай, шығыс жақтағы Шалғай аудандарға, ауылдарға бардық. Мысалы, Құрманғазы атамыздың кіндік қаны тамған жерге дейін бардық. Бұл әрине жолдары қиын, 6-8-10 сағат автобуспен жүріп, мысалы, аудан орталығынан. Сондай жерлерге барып, біздің халқымыздың, ең алдымен халқымыздың сондай қонақ жайлығын, бізді қаншама қуанышпен қарсы алғандарын, өздерінің кимешектерін киіп, домбыраларын алып, шапандарын киіп, бауырсақтарын, қымызын алдымыздан шыққанда, әрине жолдан шаршағандарымыздың бәрін ұмытамыз, өзіміздің өнерлерімізді әрине халқымызға паш етуге әрқашанда дайын боламыз. Теледидардан, радиодан естіген, интернеттен естіген ол бір бөлек, ал былай бет-бе-бет кездескен, бірге ән айтқан, қосылып тұрып ән айтқан деген бұл керемет нәрсе. Бұндай нәрселерді көбірек жасау керек. Және біз алда да өзіміздің мына моноқалалар деген бар, өзіңіз білесіздер, осы моноқалалар 28 екен бізде. Осы былтырдан бері біз 25 қаласына барып өзіміздің өнерлерімізді көрсеттік. Жалпы былай қарағанда республика бойынша және шетелге де шығып жүрміз, Құдайға шүкір, 450 мыңға жуық адамдарға өзіміздің өнерлерімізді көрсеткен екенбіз осы 10 айдың ішінде. Бұл деген әрине, егер бір жылда 364 күн болса, біз 10 айдың ішінде 379 іс-шара өткізген екенбіз. Концерттер, дәріс концерттер, кездесулер, кинокөрсетілімдер. Ол кинокөрсетілімдер ғана емес, оның алдында, мысалы, ол киноны түсірген, музыкасын жазған, оператор болып жұмыс істеген, актерлер болып түскен режиссерлермен кездесулерімізді өткіздік. Жалпы бізде, мысалы, әрине ерекше қажеттіліктерді талап ететін, керек ететін адамдар да аз емес. Оларға да осы біздің өнеріміз қол жетімді болу үшін көп шараларды өткіземіз. Әрине біздің өнерімізді тек қана республикалық деңгейде ғана емес, мына халықаралық деңгейде де өте биік деңгейде көрсетуіміз қажет. Мысалы, Қазақ концерт болып, өздеріңіз білесіздер, Орталық Азияда алғаш және бірегей мемлекеттік Астана мюзикл театры бар. Осы Астана мюзикл театрының ерекше бір қойылымы Роза Тәжібайқызы Бағлановаға, сол үлкен біздің апайымыздың, арулы апайымыздың 100 жылдығына арналған Роза Бағланова атты мюзиклымызды Оңтүстік Кореяның бетке ұстар алдыңғы қатарлы Тегу қаласындағы мюзиклдің фестиваліне барып, мюзиклдардың гран-приін алдық. Керемет, құтты болсын. Қазақстандық Астана мюзикл театры. Сонымен қатар ең үздік әйел бейнесін сомдаған осы Астана мюзикл театрының жетекші әртісі Зарина Макина да бүкіл дүниежүзілік деңгейде Америка, Англия, Франциядан келген мюзиклдарды
артқа қалдырып, біздің қазақтың талантты жастары осы гран-приін алды. Сонымен қатар осы бір жылдың ішінде көптеген дәстүрлі өнерімізде де, республикалық байқаулардан да, әншілерімізде өзіңіз білетін Рухия Байдукеновамыз бар, Гүлнар Көшеновамыз бар, Темірлан және Ернат деген, TNY деген біздің домбырашылар ансамбліміз бар, Голливудқа да барып, Италияға да барып, біздің өнерімізді көкке көтеріп, гран-при өздерінің приздерін алып келіп жүр. Сонымен қатар ең бір дүние жүзіндегі, ең бір жоғары деңгейдегі ЮНЕСКО-дағы сахнада, ГАВО деген, Карнеги Холл деген Америкада біздің симфониялық оркестріміз Айман Қожабек қызы Мұса Құджаймен бірге өнерлерін көрсетіп келді. Сонымен қатар Бельгия, Франция, Швейцария, өзіміздің на тұрған Түркия, Азербайджан, Өзбекстан, Қырғызстан елдеріне өзіміздің өнерімізді, дәстүрлі өнерімізді, заманауи өнерлерімізді құдайға шүкір осы Қазақ концерт әртістері көрсетіп жоғары деңгейде Қазақстанның мәдениет күндерін ашып, сөйтіп жыл бойы көптеген осы былай қарасам, мен енді шетелде 70-ке жуық шараларға қатысыппыз. Әрине, бұл мүмкіндік беріп жатқан біздің елімізге жалпы осы ауызбіршілігіміздің арқасында, егеменді елдігіміздің арқасында қазақтың өнері деп көрсетіп жүргеніміз, біз мақтануымыз керек. Осы егемендігімізді сақтауымыз керек. Ауызбіршілігімізді сақтауымыз керек. Осы туралы біз өнерде әр түрлі жолдарменен, ән арқылы, дәстүрлі өнер арқылы, заманауи өнер арқылы шырқауымыз керек, көрсетуіміз керек. Бұл өнердің бірде-бір мақсаты деп ойлаймын. Керемет, ауыз толтырып айтатын жетістіктеріңіз көп екен, өнерлеріңіз өрге жүзе берсін. Жаңағы сауалдың алдында өзіңізді Қазақ концерт ұжымына жетекшілік еткен деп айтып өттік. Себебі біздің еркін сұхбат бағдарламасының ұжымы, алғашқылардың бірі болып сіздің жаңа қызметке тағайындалғаныңызды естіп қуанып жатырмыз. Енді Ақтоты Рахметоллақызы халықаралық түркі мәдениеті мен мұрасы қорының басшысы лауазымына тағайындалды. Жаңа қызметіңізге үлкен еңбегіңізге жеміс тілейміз, болды табыс тілейміз, құтты болсын. Көп рахмет. Әрине, бұл өте маңызды және жауапкершілікті талап ететін орын. Өйткені бұл біздің мемлекет басшымыздың қолдауыменен және осы түркітілдес мемлекеттердің басшыларының қолдауыменен келген шешім. Жалпы біздің түркітілдес халықтарының өнерін, мәдениетін, мұрасын, дәстүрін сақтайтын және әрі қарай жалғастыратын бірде бір ұйым. Әрине, өздеріңіздің құттықтауларыңызға көптен көп рахмет. Және алда да жұмыстанатын, еңбек жасайтын жұмыстар өте көп. Жаңа қызметте де біздің еліміздің, егеменді еліміздің құқығын, дәстүрін сақтайтындай қалып жұмыстанамын деп уәде беремін. Және алда да түркітілдес халықтарының мұрасын сақтайтындай, жалпы біздің дәстүрімізді сақтайтындай еңбек етуге уәде беремін деп айта аламын. Рахмет. Жақсы, Ақтоты Рахметоллақызы, уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп осындай емін еркін сұхбат құрғаныңызға көп алғыс айтамыз. Еңбегіңізге тағы да жеміс тілейміз. Жақсылықта жолығайық. Көп рахмет сізге. Көп рахмет.